вчера поехал в аэропорт на машине, а машина осталась в порту. Кто-нибудь, у кого есть водитель, кого можно отправить в аэропорт, чтобы привезли мою тачку? Шешім қабылдап жазғаныма қуаныштымын. Бір аптаның ішінде неше түрлі адамдармен таныстым. $5 миллионов, и на этом все заканчивается. Неплохое предложение, согласитесь, человеку, который просто написал сообщение. Жақсы ұлың болса, әкені төрге сүйрей. Бір жағы ұят негізі ше. Жігітше сөзімді айтып қойдым. 5 миллион алам қойдым. Так уж суждено. Друзья, всем привет! Мы приехали в Шымкент. Сейчас мы поедем домой к Жантлеу. Халасим Жантлеу. Жасшикар. Мы летели, его уже все узнают, девочки шепчутся, кто-то там уже фоткается. Как ощущение? Ощущение, келем тут. Я. Бірден білінеді уже, аэропорттан түскеннен бастап, адамдар танып, амандасып жатыр. Керемет, брат. Сегодня мы покажем, откуда Жантлеу, кто его родители, чем занимается и где он вырос. Смотрите, не пропускайте мои выпуски и пишите обратную связь. И не забудьте поставить лайк, написать комментарий и подписаться на мой канал. Погнали! Красиво сейчас поедем к Жантлеу, в аул. Он, оказывается, живет. Как называется? Кахпак. Кахпак. Деген аул. 100 километров, да? Я 100 километров дышал. По дороге решили заехать в цветочный магазин и купить букет для его мамы. Да? Я. Едем к моей подруге Айжанке, заказ букетов. Айжанка, выбираем только твои букеты. В общем, ехать еще в гости рано. Время 10 часов только. Мы очень рано приехали в Шымкент. И мы решили заехать к нам в бутик. Бутик Шокан. На центральной улице наш бутик. Кто не знает, в Шымкенте вот здесь мы находимся. Приходите, вот здесь костюмы закупайте. Шымкенте же много своих. Все, мы заехали в бутик. Буквально на минут 15. Провели небольшое собрание. Сейчас выкатываем кушать самсу. Жантлеу, где здесь вкусная самса? Нам ребята, операторы сказали, что здесь есть какое-то невероятное место, где есть вкусная самса. Сейчас поедем попробовать. Вот так вот. Не забывайте заходить к нам в гости на Талкюхана 4 в городе Шымкент. Мы погнали. В общем, мы приехали покушать самсу. Эта улица в Шымкенте знаменита тем, что здесь каждые буквально 10 метров стоят вот такие небольшие самсушные. И с очень интересным подходом они делают эту самсу. Есть, нам ребята сказали, кесе самса, прям в кесе, кесушки делают самсу. Но, к сожалению, сегодня мы ее не попробуем. Мы приехали в воскресенье в 10 утра, многие закрыты. Хотя для меня это непонятно. Шымкент, 10 утра, должно все кипеть. Но почему-то шымкентские ребята сегодня решили отдохнуть. Вот единственная самсушная, которая сегодня открыта. Классно здесь. Сразу детство вспоминаешь. Раньше мы с братишкой, когда я ездил в Мерке, у дяди, была кафешка вдоль дороги, и примерно вот что-то такое было. И мы там работали официантами летом иногда. Он там каждое лето работал, а мы когда приезжали в гости, подрабатывали там. Салат с квашеной капустой, чай черный, зеленый,
Смотрите, какие огромные самсушки. Ё-моё. Раньше в Таразе такие были. Мы на базаре ели. Какая она сочная. Это, по-моему, так делается. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Уф. Огонь. Топ. Асамир Володкас. Like it? Біраз болды тандыр самса жүрген. Тандыр самса топ. Вот и плов подошел. Только-только-только открыли его. Ой, ё-моё. Что за красота. Ал, джентльмен, киль. Ал. С очучком здесь надо. Тут просто так нельзя же. Лайсаласын, дар. Очучук-то. Сосын. Бұл қасықты аласындар. Бір жерден палау, күріш, ет, оба. Шикарно. 10:30 утра, воскресенье, плов кушаем. Что может быть лучше? Друзья, мы, короче, покушали. Мы съели 5 порций плова, нас пятеро. 5 самсы, огромные самса с мясом, 2 чучука, 2 салата с капустой, 2 чая, и у нас за все про все вышло 9800. 9800 это примерно 20 баксов. Мы недавно были в Дубае с командой, и нас тоже примерно 5 человек было, примерно такой же сет. Знаете, сколько у нас получилось? 400 баксов. 400 баксов это почти 180 тысяч тенге. Офигеть. Я специально скрыл все сторис от его родителей, от его братьев, от его сестренки. И прикиньте, инфа до мамы все равно дошла. Хотя я не выкладывал, что мы здесь в Шымкенте. Я просто выложил стол, где на столе был очучук, самса и чай. И кто-то позвонил уже маме и сказал: «Жантлё, хайда жер? Хайха гет хоптит?» Сарафанное радио здесь мощно работает. Короче, нас пацаны попросили заехать к ним кофе попить в кофелавку. Смотрите, прикольную штуку замутили. Прям посередине кофейни поставили вот такую штуку, типа костра. На реальных дровишках все это поджигается. И здесь есть маршмеллоу. Бам, сюда закидываете. Честно говоря, первый раз. Первый раз у меня такой опыт. И все. Ох, ё-моё. Сейчас, по-моему, нельзя его кушать, да? Прикольная тема. Кофелавка в Шымкенте. Айтамын жол тарттым сізге қарай Әрине әзірлеңіз шайыңызды сағындым Ауасын ауылдың, иісін бауырдың Сағындым, шыны керек сағындым
иісің бауырдың. Әкеме айтшы, мама дайындасын жылқыларын, шауып қайтайықшы асып дала қырларын, далада отырып айтатын көп сырларым. Себепшісі сіздер бүгін ерте тұрғаным, тартылып жүр екен турникке әкем салдырған. Фотодан көрдім ұзарып тәнім балдырған, шылдыр шүмек тентегінім күтіп тұрсыншы алдымнан мені бүгін. Жалпы көкпар енді басталайын деп атыр. Той басшылар сөйлеп микрофонмен кәдімгі ашып береді, батамен бастап, үлкендердің батасымен бастайды. Бүгін көкпар беріп отқан как раз біздің туысқандар екен, Әбдіғапыр баба. Жалпы көкпар осы енді қызықтың бәрі алда болады ғой, міне музыка қосып отыр. Уақыт өткенін сезем, бірақ миыма кірмепті, қалай Ильяс қарт азалайтын жасқа жетті, қалай Шадияс асау тайларды үйретіп жүр, тіпті жіңішке дауысы жуандап кетіпті. Мама үйге кірейік жүр, сырт аяз, шай әзірлеші мам, сосын да кір жаясың. Әке балтағайда шай дайын болғанша, ағаш арып лом мен мұз ояйын, есік алды мұздаясың. Жалпы біздің қазір таудандан да неше түрлі мықты көкпаршылар шыққан, ат белгілер. Соларға қызығып, мысалға мектеп оқушыларда осылай шалып тұрады, оларға да бөлек салым береді. И осылай кішкентай кезден бастап тәрбиелеп, осындай ұлттық ойынды дәріптегеннен кейін көкпаршылар өседі. Біздің де өзіміздің класстастарда, өзімізден бір жас үлкен, олардың өзі де қазірде әжептеуір Қазақстан деңгейінде шалып жүргендер бар да. Мысалға осындай оңтүстіктің өзінің деңгейінде солай мықты көкпаршылар бар. Предложение осындай. Мы тебе готовы, вот сейчас прям, вот прям сейчас, доедем в Шымкент, и мы готовы тебе дать сколько? 5 миллионов, и на этом все заканчивается. Ал, қай жаға келдік біз? Шантлю. Біз бүгін ауылға келдік, но мен ауылым. Жалпы ауыл туралы айтып кететін болсам, қарапайым кішкентай ғана ауыл, 7000-дай адам тұрады. Үш мектеп, бір аурухана. Аурухана? Клиника, поликлиника, сондай бар. Және жалпы адамдар мектепте жұмыс істейді, немесе поликлиникада жұмыс істейді. Және бізде колбасный цех бар, сол колбасный цехта ауылдың көп бөлігі жұмыс істейді. Жалпы табыс көздері сол, жеке кәсіппен айналысатындар бар, магазиндер әртүрлі. Алыс па мына жақтан? Жоқ, бір 5 минут. 5 минут па? Жақын. Болды, 5 минуттан кейін үйде боламыз. Иә, үйде боламыз дейді. Мама, папалар звондап отыр, қайда жүрсің деп, суреттерді жібер деп. Олар білмейді. Мен Ташкенттеміз деп айтқам. Прикиньте, здесь 7000 человек населения всего. Я посмотрел, пробил в Гугле, там было написано 5888 человек населения. Очень маленький аул, все очень дружные. Кто-то играет в кок-пар, там и пирожки продают, и чай наливают, и там и музыка играет, и молодежь, и взрослые. Просто кайф. Вокруг горы, степь. Невероятная красота. Қара Шымкент көшедегі шарабара бар еге жетеді бізді шеттеттет, как будто шеттелдей. Эй, бері қара бұл қап, Қара Шымкент көшедегі шарабара бар еге жетеді бізді шеттеттет, как будто. Жалпы біз, мен 1-ші класстан 11-ші класса дейін, жалпы 11-ші оқыған мектебіме келдік. Жалпы айтып кететін болсам, өте мықты негізі білімі жағынан осы біздің аудан бойынша алдыңғы қатарларда тұрады. Қазір директор Күмісбек ағай, Күмісбек деген кісі, білімге қатты қарайды, тәртіп жағы да өте алдыңғы орында тұр. Жалпы өзім сынып жетекшім, 11-ші класқа дейін берген Сәбира апай, Айтенова Сәбира. Сол кісілердің тәрбиесімен өстік қой. Солай. Қанша оқушы бар? Жалпы 1000 оқушыдай оқиды ғой мектепте. Бұдан басқа бар ма мектеп? Бұдан басқа көршілес ауылдарда бар, төменге қарай түскен жерде бір мектеп бар. И дальше кеп атқан кездегі жаңағы жақта бір мектеп бар. Солай вообще ауылда 3 мектеп па, 4 мектеп бар ғой. Мы приехали домой к Жантлю. Никто не знает, его родители не знают, родственники не знают. Сегодня у них к 6 часам будут гости. Дормозан, ашыш дормозан.
Тормоза нашырыш. Саламас. Қалайсыз? Станс. Аудан болды. Назызге. Рахмет. Мә, сен. Қалай? Кидегім бар. Бар ма? Бар ма? Кім? Мақпал, папа? Бар бар. Жүр. Осы саламас па, қалайсыз? Жақсы, рахмет. Assalamu alaikum. Merci. Merci. Assalamu alaikum. Comment ça va? Тек осындай жақсы күндерімді, жақсы нәрселерімді көріп, қуанып жүрегілік алуым. Рахмет аға. Рахмет аға. Мен атым Мұхаммед яр. Ұлықбек. Танысқан қуаныштымын. Жақсы, таныстық. Қуаныштымын. Сендерді көріп қуанып, азыны бер неге алмай жатыр. Қалай болды деп өзіп келіп деп. Қызым айтып қалды, папа жантілеу билет алады бір жағы инстаграмды. Неге сен білмеймін дейді. Содан ғой жаңа кіріп көріп қуантын мен ұқтамай. Негізі мал базарға газель айдаймын. Газель мына жақта тұрады, екінші қабатта. Сол воскресенье, понедельник, вторник. Үш күн базарға шығамыз да негізі ауылға. Мал апарамыз, әкелеміз ауылдан, солда жұмыс. Үйде бордақылаймыз. Кішігірім кәсіп берген жаңа малмен айлансамыз. Өзім шекара қызметкері болып істеген біраз. Келгендеріңе қуаныштымыз, қош келдіңдер. Өзім таныстырып өтсем, мен Жантілеудің анасымын, 75-ші жылғымын, руым алшын, кіші жүздің қызымын. Қаңлыға келін болғанмын, Жантілеудің өзі қаңлы, ұлы жүз. Менің үш перзентім бар, үлкенім қыз 97 жыл, одан кейін ортаншым, ұлдан үлкені Жантілеу 2001 жылғы. Кішкентайым 2005 жылғы Алматыда оқиды, наркозға биыл түсті. Жантілеу 4-ші курс, өздерің білесіңдер, ЕНУ-да оқиды. Енді Жантілеу туралы айтып кетсем, Жантілеу өте мейірімді. Өте мейірімді, оны айта алмаймын, мен жеткізе алмаймын. Екі баламды жаңағы үшеуін салыстырамын ғой, қызымды, екі баламды ше, енді қызым ол өзім, енді жалғыз болған кейін ерекше ол. Бірақ мына екі баламды мен салыстырамын да, жаңағы ана кішкентай ұлым мен дарында оқыған 5-ші класстан кейін. Ол да жаңағы өзінің күшімен түсіп, дарында 5 жыл сол жақта жатып оқыды, физика-математикада. Ол кәдімгідей суықтауда, мынау енді айтамын бұл жаңағы күнде видеозвонок, мама мені көріп, ол кәдімгі көріп, қалай үйдегілер жақсын ба, папам жақсын ба, барлық жағдайды білу керек та ол. Содан мен айтатын папасына, мен келешегі Жантілеудің қолында тұрамын, дәне ренішін беріп жіберемін деп ше. Жантілеудің қолында қалмын десек, Жантілеу күлетін, мама мен ауылда тұрмаймын, Алматыға кетемін, Астанаға кетемін, сіздерді алып кетемін бірақ. Қай жақта жүрсеңіз сіздерді алып кетемін, мен бір ауылға келіп тұрмаймын деп ойладым ол да. Тағы айтамын, өзім туралы айтсам, жаңағы педагог психолог мен мамандығым, оқыған мамандығым сол жөнінде мектепте істедім, балабақшада істедім, кейін одан кейін жаңағы күйеуім өз әскери қызметкер болғаннан кейін есіктің магазин салдық та. Кейін ол жаңағыдай ғой, білесіңдер ғой, жаңағы мемлекеттік қызметте істемейміз, бизнес жасаймыз деп сөйтіп магазин аштық. Сол магазин өзіміздің, семейный өзіміздің бизнесіміз. Мен тағдырымыздың жәрдіктердің атасы боламын, есімім Смадияр. Біз айналысатын неміз шаруашылығымыз бар, жеріміз бар, агород қыламыз, мал шаруашылығы бар, егін шаруашылығы бар. Соман айналысамыз. Сіз Жантілеу туралы қайдан білдіңіз? Мен түсінбеймін, YouTube-те ме немесе Instagram-да көрсетті дейді. Құтты болсын деп сөйтіп, бияқта біз не қыламыз? Құдайдан дұға оқып, солардың тілеп отырамыз. Айда әр адамның ұлы қызы анау әкесіне айтады ғой, қазақта бір мақал бар. Жақсы ұлың болса әкені төрге сүйрейді, жаман болса пәске сүйрейді демекші. Мына баламыздың осындай дәрежеге жеткенде біз мың алғыс айтамыз, қуаныштымыз. Мы, короче, у Жантілеу дома. Сейчас будет рум-тур, где он живет, где его комната была. В общем, покажем, как живет наш Жантілеу. Давай. Мынау, короче, мен комнатам болған. Фотолар, короче. Мынау айтып кететін болсақ, биылғы 50 жылдықтан түскен фото. Ал, тойда.
Ахам, но мен. Мамам, папам, сестрам, інім. Алматыда оқитын. Компьютер, бір 10 жыл болды, 12 жыл болды ма. Сондай болған. Ішінде ойындар болған, контр. Бірде алтышы. Ойнайтымыз мектеп кездерде, одан кейін қалды ғой. Сол ойтыр. Нау зал. Бұл хол, мини хол. Терасы деп айтылма. Веранда. Сондай веранда. Веранда, короче. Не ғой, телевизор тұрады, осы жерде отырады, в основном. Бұл үлкен хол. Короче, нандай стол. Қанша бөлме бар? 9. 9 бөлме ма? Нау зал енді бұл. Нау енді зал. Бұл зал. Сіз Жантілеу туралы қайдан білдіңіз? Жантілеу туралы білгенде, сол күні түнде біз папасы жатқан. Мен енді осы жаққа бөлмеге кіргенім, қызым Мақпал жүгіріп кірді. Мама, Мақпал Жантілеуші Алматыға кетіп отыр екен деді. Не үшін кетіп отыр екен? Сторисінен көрдім деді. Билет алды деп, самолетке. Деген мен танисыз ба? Жоқ, мен танымаймын. Шохан бренд білесіз бе? Я оны білемін. Соның основателі деді. Сол кісі осынасына жағдай болды. Алматыда жаңағы мен машинамды кім әкеп береді деген сөйтіп Жантілеу оған жазған и жаңағы Ұлықбек Шарип оған жауап берген. И сол Жантілеу сол жаққа кетіп отыр екен деді. Сонымен білмеймін әлде бір шоке болған өзімізді. Папасын ұйқысынан тұрғызбағанбыз, үшеуміз мына жерге отырып алғанбыз терезенің алдында, телефонды қойып алғанбыз. Сонымен кейін әйтеуір білдік қой, содан кейін уже жаңағы сенің историяң бәріміз саған подписация еттік. Мысалға инстаграмның бәрін көріп жүрген, сол бір күнде біреу жұлдыз болып кетеді, жаңағы әртүрлі жағдай болады ғой енді. Мен білмеймін, менің басыма сол сразу келді, менің баламның басына да осындай жағдай келді, бақ қонды деп та. Бір түнде болып кетеді, бір күнде болып кетеді, мысалға кішкентай балдардың өзінде бір жұлдыз болып кетіп жатады ғой. Мен солай ойладым, мен бақ қонды басына деп. Бірақ папасы да ешқандай бір жаман нәрсе ойлаған жоқ, папасы да қуанды. Сол күні түнде базарға кету керек, ұйықтау керек. Қызымыз екеуміз бар, сен ұйықта, ұйықта, біз айтамыз саған. Жоқ, ұйықтамаймын деймін, ұйықтамай базарға кетеді. Ұйықтаған жоқ. Төрткенін сен деді қарап отырды, жаңа базарға кетті, соны ұйықтамай. Сіз диксқа әкеліп тастадыңыздар ғой, содан кейін үйдегі звондадым. Не болып жатыр деп, есімде қалды. Осы жерде терраскада отыр, сол жерде сөйлесіп отырдық. Сонымен видеосоны иә, ары қарай уже папам базарға кетті. Сонымен содан кейін жақсы деп мамамдар ұйықтады, мен сол күні вообще ұйықтаған жоқпын. Мынау в общем біздің видео айтады, огород үйдің несі ғой. Қалай айтады оны? Үйдің несі, дворы ма? Двор, үйдің дворы. Мына жақта бассейн бар екен. Мына жақта бассейн. Жантілеудің бассейні деп айтты мамасы. Мынау жаңағы папам айтқан газелі бартовой. Осымен мал базарларға барады, в общем жұмысын осымен істейді. Мына жақта баня. В общем мына жақта тандыр тұр ма? Тандыр ошақ, иә. Өмір сүруге не керек, бар ғой. Бәрі бар десе. Иісі деген ужасный болды ғой. Иісі ужасный болды. Мынау короче огород. Мына жерде біразын өзім отырғызғандарым бар, папам отырғызғандар бар, ағаштар. Ит апасын емес па? Жоқ, ит қаптайды. В общем мынау біздің қора. Берге. Такой скромный деп қойсаң да. Мына жерде қанша отыр? 5 ат. 5 жылқы, 5 жылқы тұр. Іште не бар? Қарамал бар. Үшеу ма? Үшеу, ә? Үшін осылай. Мына жақандай сабан дейді, сабан жинайды дейді. Мынау папаның машинасы. Мынау папаның машинасы. Анау магазин, ә? Мынау. Мынау магазин. Ашық тұр ма? Үшін адам келеді, мынау есікті ұрады или шақырады. Шығамыз, ашамыз. Үшін солай, сауда. Магазин ғой, кішігірім, продуктовый. Сауда қалай болады? Сауда нормальный болады. Нормальный. Енді кішігірім, қатты емес. Қуанышты, бәрі қуанышты. Туған, туыс, достар, бәрі құтты болсын айтып жатыр. Балаң биіктен көрінсін, сондай жақсы кісіге жолы болсын деп бәрі сондай тілек айтып жатыр. Ешқандай яғни енді өзіміз ана комментарий оқып отырмыз ғой, комментарийде бір ешқандай бір жаман не байқамайсың, бәрі өте жақсы. Рахмет саған Ұлықбек. Алланың көзі туыры болсын, саған рахмет бірінші кезекте. Әте осы семей мынау мен баламды кездестіріп, әтеуір енді мен бұл да бір құдайдың несі шығар. Бұған да мың қатар шүкір, бұл көрсеткеніне де.
Бір апта болды мені бүгін воскресенье. Бір аптадан бері қуанып, қалай уақыт өткенін білмей қалдық. Мысалы, уақыт сонда ғой, воскресенье бір апта болды деп қуанып, сол қазір үйде шай ішіп не ғой. Қайта-қайта көреміз, видеоларды қайта-қайта көреміз. Ана жерде қолды, қашанды көреміз, бүйтселеді, көріп. Орыстарда айтады ғой, бір секрет воспитания дейді. Сол секрет воспитания өзіңізді айтасаңыз қандай екен? Енді негізі 4% болған бір кішкентай кезде жағандай шетінеген. Енді үшеуі бар ғой, Құдайға шүкір, мыңда бір шүкір. Маған негізі бір абысыным бар өзі да. Сол абысыным айтатын, мен сенің балаларыңды тәрбие бергеніңе өте ризамын деп. Сенің бір айқайлағаныңды көрмеймін, бақырғаныңды көрмеймін, бірақ өте тәрбиелі, сабақтары да жақсы, тәрбиесі де жақсы. Енді секрет воспитания ол мен барлығын балаларыма кішкентайымнан ана бір сабырлыққа үйреткем. Ең біріншісі, одан кейін жаңағы көре алмаушылық деген болмау керек адамда. Негізі біреудің қуанышына қуансаң, сол қуаныш өзіңе еселеніп қайтады да. Набор осындай. Ішінде бал на Россияда жасалады екен, Россиядан арнайы жасай деген. Ішінде арақтар мен жаңғақ осылай шай мен ішкенге сізге берді. Өткенде сол ауылға келетінбіз, білді сол Астанада жүрген кезде білдік негізі. Содан кейін сізге берді. Мына біреу сізге, сосын арақ екіншісі. Тоже осылай. Не дейміз, мынау жортқанда жолдарың болсын, Ұлықбек. Рахмет. Әрдайым қыдырата жолдастарың болып, жолдарың болып. Тек осындай жақсы жақтарыңнан, қуаныштарыңа ортақ бола берейік. Рахмет аға. Тек жақсылықтарын көрейік. Рахмет. Рахмет. Алланың көзі туры болсын, жолдарың болсын. Рахмет осыншалықты қолдап баламды етіп келіп, үйді көрсетіп саған. Тек жақсы күнде үйсіп ойнап күліп жүре берейік. Рахмет аға. Құда қаласа, мынау келіншегің жеңілденіп, қызың дүниеге келіп, тек жақсы күнде сол тойларда басымыз қосылып жүре берейік. Құда қаласа. Сен де Құда қаласа жантілеу сияқты ұл босанып келіншегің, соның қуанышына бірге барып, тек жақсы күнде ойнап күліп жүрейік те, үйсіп араласып сіз бізде. Рахмет аға. Алла сол күндерді көрсетсін. Ал жантілеу. Ауылына келдіқ, мама папаларымен таныстық, шай іштіқ, бата алдық. Эмоцияң қандай? Эмоциям керемет болып тұр. Мысалға, бүгін 5-і воскресенье, алдыңғы воскресенье күні кешке жолға шыққан едім ғой, 29-ы күні. Содан бері бір апта уақыт өтті. Бір аптаның ішінде былай қарап тұрғаным өзімде неше түрлі адамдармен таныстым, неше түрлі бизнесмендермен таныстым. Жалпы былай шалған кезде жақсы адамдармен таныстым да. Бұл өмірлік тәжірибесі мол. Бір аптаның ішінде осындай жағдайлар болғанына өте қуаныштымын. Самый главный сол кезде өзім шешім қабылдап жазғаныма қуаныштымын. Жазғаннан кейін болып отыр ғой осының барлығы. Сіздің арқаңызда болып отыр. Сол бұйыртса эмоцияларым керемет енді. Үйдің барлығын сағынып қалып едім, бір айға жақындап қалып еді келмегенге де. Жаңа мамам да айтып отыр ғой, бір күн болса өттері сағына береді деген сияқты. Сол предложение осындай. Мы тебе готовы вот сейчас прям, вот прям сейчас. Доедем в Шымкент, и мы готовы тебе дать сколько? 5 миллионов. И на этом все заканчивается. И ты возвращаешься в Астану, занимаешься своими делами. И все, и на этом все. Либо второй вариант. Мы едем с тобой в Дубай, а там как пойдет. Но никаких денег, ничего мы тебе давать не будем. Что ты выберешь? Былай негізі ойланып қарағанда көп адам ойлайтын шығар, негізі ақшаны алмадың ба деген сияқты. 5 миллион өзің бір нәрсе бастайсың ғой. Менде қазір мысалға ондай ешқандай опыт жоқ та. 5 миллионды алып бір нәрсеге салсам мысалға болады, 5 миллион теңгеге де бизнес ашуға болады. Астанадан да әйтеуір бір кішкентай нәрселерді ашуға болады. Бірақ оны мен ары қарай игеріп кете аламын деп ойламаймын да. Өткендегі екеуміздің арамыздағы болған әңгімелердің барлығын қарасам, лучше одан да екінші сіздің предложениеңіз қабылдап, ары қарай қайда болсын барып, в общем, үйренгені дұрыс деп ойлаймын, шынымен. Я ему предложил 5 миллионов, и на этом
мы бы все закончили. Ну, в принципе, тоже неплохое предложение, согласитесь, человеку, который просто написал сообщение, в итоге столько людей его узнали, столько СМИ написали, и на этом, ну, неплохая бы была бы компенсация, да? Даже не компенсация, просто подарок судьбы, да, от Всевышнего. Но он согласился идти дальше, развиваться, учиться, знакомиться. Но я ничего не обещаю, как он сам потянет. Если потянет, потянет. Я со своей стороны все возможности, вот вы видите, организовываю, знакомлю его с людьми, сам стараюсь быть частью этого, как-то своими советами помогаю. Потянет, молодец, не потянет, ну, так уж суждено. Я как бы не всемогущий, да, я максимум, что могу быть, я могу быть причиной передачи каких-то знаний и каких-то там собственных связей, друзей, близких. Ну, посмотрим дальше, что будет. А вы со своей стороны смотрите, рассылайте это видео своим друзьям, не забудьте подписаться на канал, поставить лайк и написать комментарий. А мы все, первый выпуск закончим. И напишите, да, что бы вы выбрали, если бы были на месте Жан-Тлео. Друзья, неожиданный поворот. Мы вроде все записали, мы сейчас вот отъехали от аула Жан-Тлео, и он сказал, можете, пожалуйста, включить камеру, и я хочу, ну, кое-что сказать вам. Короче, жаңа көресіздер ғой, 5 миллион ұсынды, предлагать етті. Осыны аласың, либо дальше көреміз деген сияқты. 5 миллион алсаң, осы жерден тоқтатамыз, ары қарай барсақ, қалай болады, солай болады деген сияқты. Короче, мен жоқ деген негізі, алмайым 5 миллион, давай көрейік деген. Бірақ, бір жағы ұят негізі ше, жаңа айтып қойдың, жігітше сөзімді айтып қойдың, ұялып тұрмын негізі. Бірақ, 5 миллион алам ғой деймін. Болды, 5 миллион аласың? 5 миллион алам, все, үйге барам, болды, қайтам. Твой выбор. Ну, в общем, вот так, как бы... Это его выбор, и хорошо, мы сейчас доедем до Шымкента, я попрошу ребят, чтобы, ну, снимем деньги со счета и дадим 5 миллионов Жан-Тлео, и на этом все. Ну, как бы, окей, хорошо. Актер был кыток, да? Не. Никак. Он угорает. Уже, смотрите, блогером стал. Ну что, друзья, вот и подошел наш выпуск к концу. Вы сами все видели, все посмотрели. Мы показали вам максимально открыто все как есть. Раскрыли Жан-Тлео, показали его семью. Вы видели, какой он сделал выбор. И я рад, что он сделал именно этот выбор, а не повелся на 5 миллионов и не уехал в Астану или не остался в Шымкенте. А сейчас мы находимся... на территории заведения у моего друга, это Мята Платинум и детейлинг-центр Крайтекс. Он решил не входить в кадр, потому что он такой стеснительный, серьезный парень. Это просто братская поддержка, братская реклама. Кто в Шымкенте, приезжайте сюда, топовое место. По идее, ребята не нуждаются в рекламе, но я чисто от себя решил снять вот именно это помещение, это место на своем YouTube-канале. Ну, от вас... я жду комментарии, лайки и не забудьте подписаться и нажать колокольчик, чтобы не пропустить наши следующие выпуски. Надеюсь, вам было полезно и интересно. Погнали дальше.